Бірден сізді не байтады деген. Сізді Қытай байтпайды мысалы. Сізді 16-18 байтпайды. Ашын айтып берейін. Сонымен байсам мені Қытайдан тонналап тауар тасымаймын, неге тасымаймын? Ойтыңыз, айтылдыңызшы. Неге мен Қытайдан вагон-вагон тауар тасымаймын? Сіз неге тасыңыз? Немен 5 килограмм, 10 килограмм? Немен байтпай десің ба оны? Парахолкеден аласың маған. Парахолкеден шем Қытайдан асады. Сонда сенімді бір күнде жетеді, екі күнде жетеді. Бизнес деген нәрсе басқаша ғой. Мына миды біраз жуу керек адам. Мен мына көп оқыдым, мен мына адамдарды қарасам, мен күлкім келеді кейбір тірлігіне. Мына біреуден еліктеп алған анау жасап жатыр. Ана күні бір жігіт келді маған, бизнес бастауды оқиды тоже. Бізде мен Телеграмда 2000 адам бар, бір магазиннің тауарын 400 адам сатып жүр дейді. Айтып қойдым. 400 адам ақымақ емес қой. Сен просто сөйтіп қалап көрдің мен. Барахолкеден әкелсе одан арзан екен, барахолкеден арзан. Давай айдын аға экспорт группа құрайық, Қытайдан тауар әкеп беріңіз, мен сатамын мыналарға деп. Сосын айттым, қой дедім. Кез келген нәрседе ең қиын нәрсе ол сату. Ол әкелу, ана жерден әкеп, сен Қытайдан тасыдың не, барахолкеден тасыдың бір дейді не оқып бер. Ашын айтайыншы сіздерге. Шындықты мойындайықшы, иә? Бизнес деген өйтіп істемейді. Сосын мынандай бір нәрсе бар екен сіздердің көптеріңізде. Ортада делдалсыз деген кім үйреткен, ол делдалсыз деген. Мына нәрсе делдалсыз, иә? Делдалсыз ба? Делдалсыз. Делдалсыз жұмыс жасаймын. Ортада пастерді мен Қытайдан прямо заводтан шығып аламын. Ой, бұл. Бір нәрсені айтайын, өледім. Өледім тошқынды айтайын. Таможда сен қанын шетіп түсі. Міне, Қазақстан, Қытай. Міне, мына жер айтайын, өлген жер, мына жер, міне. Не мына таможна? Мына Қытайдың бар ғой, мына Қытайдың мынау жағынан, мына жерден алсаң ба, мына жерден алсаң ба, мына жерден үш күнге. Таможнаға асып кетсе үш күн. Үш күнде таможнаға жетеді сен затың. Таможда қанша күн жүреді? Бір апта, екі апта жатады дейтін ба енді. Ол жерде істемей лақтырады. Неге? Өйткені сен контрабан, сен налог төлеп жатқан жоқсың. Шешесіне ғой енді, ойлашы. Немесе сен налог төлеп жатсың ба? Жатады ма дейді, ол МСП-сінен шығара ма, анау айтып, дорбаңдары сөйлейді, бері сөйлейді, дейтін ба. Бұл саудама ғой, саудама ғой. Ал Қазақстан асып кетсе үш күн. Үш күн, алты күн, немесе бір апта мына жерде сегіз күн болады, осы жерде жатады. Бітті. Ашын айта салайыншы, өлген жерден сол. Айтса сенбейді ғой кейбір. Делдалсыз деген айтып берейін, делдалсыз, иә? Жарайды, сен алдың айттың бүйттің. Сауда деген делдалсыз деген нәрсе болмайды. Саудаға келсің ба, кәсіпкер боласың ба сен де, мына дүниені ойла. Мен не істеймін емес, мен кіммен жұмыс істеймін деген ойлау керек. Қате, вообщем, топас жүреді біздің қоғамда, топастар. Сол үшін байи алмай жүр олар. А мен тауар сатпай байыватырмын. Неге? Ойлау керек қой кішкене осы адамды. Мен достарым бар, қалай жұмыс жасап жатқанын білемін мен. Мына жерде делдалсыз емес, делдал мен жұмыс жасайсың. Делдалдармен